Ислам дінінде білімнің маңызы қандай? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең бірінші түскен аят бұл оқы деген аят. Бұл Алла Тағаланың сөзі: "Иқра бисми раббикаллзи халақ". Сені жаратқан Раббың атымен оқы дейді. Мұхаммед сүресінде келеді, Алла Тағала былай дейді: "Фа'лам аннаху ла илаха илляллах" дейді. Білгін, Алладан басқа ешбір тәңір жоқ дейді. Сонда тәфсір ғұламалар айтады, Алла субханаһу ва тағала бұл аятта амалдан бұрын білімді қойып тұр дейді. Бірінші біл деп атыр. Және бір аятта хәлестеуллезина яълемуна валлезина ла яълемун, білетіндер мен білмейтіндер тең ба дейді. Былай айтқан уақытта білімділердің, білім іздеушілердің дәрежесін жоғары екендігіне білдіріп жатыр да. Білімнің маңызды екендігін білдіріп жатыр. Және бір аятта ерфаиллаху аллазина аману минкум валлазина утул алма даражат дейді. Алла субханаһу ва тағала иман келтіріп білім берілгендердің дәрежесін көтереді дейді. Алла субханаһу ва тағала не білімге бізді қызықтырып шақырып жатыр да. Ғалымдарымыз айтады, білім не үшін керек дейді? Білім амал ету үшін керек дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде келеді, кімде кім білім іздеп жолға шығатын болса, Алла субханаһу ва тағала оған жәннатқа барар жолды жеңілдеп қояды дейді. Сонда ғалымдар осы хадиске түсініктеме бергенде, неге деген уақытта, өйткені адам білім алған уақытта Алла субханаһу ва тағаланың разылығын алып баратын амалдарды біліп, сол амалды жасайды дейді. Және Алла субханаһу ва тағаланың қаһарына келтіретін амалдарды біліп, одан өзін аулақ ұстайды дейді. Сол үшін Алла субханаһу ва тағала оны жәннатқа барар жолын жеңіл қылады дейді. Осы аяттардың хадистерінен алынатын нәрсе не? Бұл білім дінімізде орны ерекше бұл амал екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде келеді, пайғамбарлар алтынды, динарды мұра қып қалдырған жоқ. Пайғамбарлар білімді мұра қып қалдырды дейді. Кім білімді алатын болса, ол көп несібеге қол жеткізеді деп айтты. Бірде Абу Хурайра, Алла разы болсын, базарға келеді, адамдардың жағдайына қарайды. Біреу сатып жатыр, біреу сатып алып жатыр, біреулер жүр, қарайды да халыққа о халайық дейді. Мешітте пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямның мұрасы беріліп жатыр, таратылып жатыр, үлестеріңді алыңдар дейді. Халықтың барлығы дүкенін жауып, барлығы мешітке келеді. Мешітке келсе ешкім жоқ, дүние таратылып жатқан жоқ, тек қана біреу құран оқып жатыр, біреу алланы еске алып жатыр, біреу сабақ беріп жатыр. Барлығы Абу Хурайраға ашуланып қайтып келеді. Ей Абу Хурайра дейді, пайғамбардың мешітіне бардық, ол жерде пайғамбардың мұрасы таратылып жатқан жоқ қой дейді. Не көріңдер дейді да, ана біреу құран оқып жатыр, біреу сабақ беріп жатыр, біреу алланы еске алып жатыр деген уақытта міне сол пайғамбардың мұрасы деп жауап берген екен да. Сол үшін де бұл білім дінімізде орны ерекше амал, талап етілетін амал екен. Ибн Аббастан келеді, бір ғалым дейді, бір ғалым шайтан үшін білімсіз құлшылық ететін мың адамнан да қаттырақ дейді да. Сол үшін білімнің орны дінімізде ерекше иншалла. Ислам діні дүниелік білімдерге қарсы деп әңгіме айтушылар бар, оларға не дейсіз? Кейде ойлайды адамдар, мынау дін дүниелік білімді қаламайды, дүниелік білімге қарсы деп ойлайды. Жоқ, шындығына келгенде діни білім сол дүниелік білімнің бәріне өз ішіне қамтыған да. Мынау астрономия болсын, математика болсын, барлығы не дінде бар нәрсе де негізі. Барлық білім дінде бар нәрсе. Алайда дінімізде ең бірінші орында тұратын білім бұл діни білім екен. Ол не? Алланы тану. Мына өмірде не үшін жаратылды, не үшін бар, соны білу да. Міне бұл не? Ең бір талап етілетін нәрсе. Алайда дініміз басқа білімдерден, не физика болсын, математик болсын, қандай география болсын, қандай білімдер бар, ғылыми, медицина болсын, бұдан тыймайды. Өйткені Алла субханаһу ва тағала бұл әлемді жаратты ғой. Алла субханаһу Құранда келеді, бұл жер бетіндегі барлық нәрсені адам үшін жаратты да, біз үшін жаратты. Енді оны зерттеу, оны іздеу, жаңалық ашу не, бұл адам дінімізде ешқандай қайтарылмайды. Өйткені Алла субханаһу ва тағаланың адамдарға берген нәрсесіне ол пайдаланып жатыр да. Алайда шарт не? Дұрыс жолмен білім алу керек, және білімді қандай білім болса да оны дұрыс пайдалану керек. Сол үшін дініміз дүниеви білімді қайтармайды екен. Алайда діни білімді бірінші орынға қояды. Өйткені діни білім бағана айтқандай бар адам не, ол әрқашанда өзінің білімін дұрыс оған амал етеді, және де ол не еліне, жеріне, ұрпағына жақсы дүниелер қалдырады иншалла. Бала жастайынан біліммен қоса діни тәрбиені бірге алып өспесе неге орнуы мүмкін? Қазақ айтады, тәрбие тал бесіктен. Ел болам десең бесігің түсер дейді. Былай қарайтын болсақ, жас кезінен бастап бала шағаламызға діни тәлім тәрбие беруге әрекет етуіміз керек. Өйткені Құдайын танытуымыз керек. Құдайын таныған бала ертең ата анасын құрметтейді, аға бауырмен тату тәтті ғұмыр кешеді, ол еліне қызмет жасайды.
ол әрқашан әне ол қоғамға, елге ол пайда келдіреді да. Егер баламызға біз діни тәлім тәрбие бермесек, Құдайын танытпасақ, біз не күтіп тұр? Бұл жерде бізді Құдай сақтасын, міне бізді Аллаға шүкір елдің арасында жүресін, ағайын туысқандарың бар, адам бірімен барыс келіс жасайсын. Сол кезде осы діни тәлім тәрбие көрмеген балдарды кей кезде байқаймыз, ата-анасын құрметтеу көрінбейді. Ағайын туысқанмен қарым-қатынаста жақсы болу байқалмайды. Осындай бір оның кері әсерлері бар. Бала Құдайын танымағаннан кейін өзінің мойнындағы ата-анасының алдындағы, ағайын туысқанның алдындағы, өзінің елінің отанының алдындағы міндеттерді білмейді. Қазақ халқы дана халық болған. Әрқашан да бала шағасына осы діни тәлім тәрбиені беруді неғылды ұмытқан жоқ та, тіпті қиын қыстау замандардың өзінде. Осыған мысал ретінде бір оқиғаны айта кетсем, бірде Ақмола облысында бір орынға бардық, бір мекемеге бар, сонда бір үлкендеу апамыз келді. Балам, саған бір сөз айтсам бола ма деді. Айтыңыз дедім. Сонда апамыз келді. Мен кішкентай кезде ата-анам маған бір тақпақ үйрететін деді. Тақпақ не екенін білмеймін деді. Мағынасын түсінбеймін. Бірақ айтатын. Бүйтіп айтпа. Көшеде ешкімге айтпа. Жаттап ал деп айтатын. Мен егемендік алдық, тәуелсіздік алғаннан кейін мешіттеріміз бой көтеріп ашылды. Діни сауат ашулар ашылды. Барып қарасам, Ықлас Фалах Нәсірлер екен дейді. Қараң, сондай қиын қысты заманның өзінде не аталарымыз, әжелеріміз, не бала шағасына осы имандылық тәрбиесін беруді ұмытпаған екен. Өйткені ол бірінші балаға пайда берсе, екінші ата-анаға, үшінші ол келешекке не ол пайдасы бар екен. Сол үшін әрқашанда не жастарымыз имандылықпен тәрбиелеу бұл біз үшін өте маңызды. Білім жолында биікке шығу үшін тарихта даналар қандай жолды таңдаған? Адам білім алған уақытта, ол танымалдылықты көзі дұрыс емес. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді, кімде кім білім алған уақытта бір осы дүниелік бір мақсатты көздейтін болса, ол жәннәттің есігін ескермейді дейді. Ал енді біз ислам әлемінде жалпы өзіміздің қазақ тарихына да қарайтын болсақ, сонда тұлғалар болған, сөзін естіген уақытта сөзі адамға бір жағымды, сөзінде бір мән-мағына бар, тәрбие бар азаматтарды білеміз де. Енді бұлар бұл шыңға қалай шықты деп ойлаймыз. Бұл шыңға олар не қылды? Ең бірінші, олар білім алған уақытта олар ниеті дұрыс болды. Мен бұл білімді алып, ең бірінші өзімнің бойындағы надандықты, білімсіздікті көтеремін. Екінші, бұл білімді мен халыққа жаямын. Жайғанда не? Алла үшін жаямын. Көрдің бе? Алла үшін жаямын деп ниет ететін болса, алған білімді амал ететін болса, Алла субханаһу ва тағала не қып қояды екен, ол кісінің амалын қабыл етіп, және де ол кісінің адамдар арасында адамдардың жүрегіне махаббат сақпайды екен. Мысалы Абай атамызды айтайықшы, мысалы үшін қазақтың бәрі жақсы көреді. Өйткені ол алғашында не қылды? Ол екі медресе бітірді да. Шәкәрім атамызды қазақ жақсы көреді. Абу Ханифа, Алла разы болсын, барлық мұсылман әлем жақсы көреді. Өйткені олар діни білім алды және діни білімді бойына сіңдіріп, Алла үшін не қылды? Еңбек етті. Алла субханаһу ва тағала не қып қойды? Олардың дәрежесін көтеріп қойды. Айтқан уақытта барша халық жақсы көреді, артынан дұға етеді. Сол үшін әрқашанда не біз Алла үшін деген нәрсені ең бірінші орынға қоюымыз керек екен иншалла. Кейбір ата-аналар баласы дінге бет бұрып намаз оқи бастаса үрке қарайды. Осындай жағдайда оларға қандай кеңес бересіз? Кейде балдар намаз оқи бастаса, мешітке келе бастаса, кейбір ата-аналар шошиды. Бұлай қорқа бастайды. Мынау егеменнің алған жылдары, егер бала намаз оқитын болса, мешітке келетін болса, ата-аналар қуанатын. Ішпейтін болды, шекпейтін болды, адам болды деп қуанатын. Қазіргі таңда кейде байқаймыз, мешітке баратын болса үрейленеді. Өйткені бұған да бір кей нәрселер әсер етті. Мысалы, қай нәрселер? Мына кейбір жастарымыз намаз оқи бастады да, ата-аналарын сен мұсылман емессің, ағайын туысқандармен қарым-қатынасты үзіп тастады, ата-анасына деген құрметін үзіп тастады, тіпті елін жерін тастап шетелге кетіп қалды. Жаңа жастарымыздың дұрыс емес орындардан діни мағлұматтарды алуы болып табылды да. Бұның соның себебін жастар не қылды? Ата-анасын құрметтеу, ағайын туысқанды құрметтеу, деген нәрселерден не ұзақтап кетті да. Отанын сүю, елге қызмет жасау деген сынды нәрселерден не қылды? Ұзақтап кетті. Бұны көрген ата-ана не қылды? Үрейленіп қалды да. Осы жерде айтатын нәрсе, ата-аналарға айтатын нәрсе, бұл діни білім алудан біз ешқашан да не үрейленіп одан қорқуымыз керек емес. Өйткені қазақ адам айтты ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық. Біз балаға негіз Құдайын танытуымыз керек. Балаға Құдайын танытуымыз бұл біз үшін керек. Ертең қартайғанда бізді құрметтейді. Ертең қартайған кезде немеремізді бізге қызмет жасатады.
келініміз бізге қызмет жасатады. Бұл айтқан уақытта біз өмірден өтетін болса, артымыздан дұға қылып, түнде тахаджуд намазы оқып, шынайы не қылады, біз өзінің хақымызға дұға етеді. Алайда бір ескерте кететін нәрсе, олардың қай орнынан білім алып жатқанына біз қатты мән беруіміз керек. Жаңа жастардың ата-анасын құрметтемеуі, ағайын туысқанын құрметтемеуі, бұл не білім, діни білімді дұрыс емес орындарын алуда. Сол үшін әлхамдулиллях елімізде көптеген мешіттер бой көтерді. Сол мешіттерден білім алатын болса, сол жерден ол дін үйренетін болса, діни басқармаға қарасты медресе колледждер бар. Мұны солардан білім алатын болса, дін үйренетін болса, біз одан тек қана қуануымыз керек. Өйткені ол бізді құрметтейтін, елге қызмет жасайтын азамат немесе азаматша болып не алады, ол жетіледі екен иншалла. Діни білімді осы дүниелік және о дүниелік деп бөлетін үрдіс қалыптасты. Бұған көзқарасыңыз қалай? Діни білім бұл екі өмірдің бақытына бізді жетелейтін бірден бір білім. Мысалы, дүниелік білім, екеуінің мысалы ретінде келер, бұл білімнің пайдасы осы өмірде қалып кетуі мүмкін. Діни білім ше, бұның пайдасы ақыретке де кетеді. Өйткені сіз діни білім алған уақытта ең бірінші Құдайды танисыз. Сізді кім жаратты? Және сіз не үшін жаратылдыңыз? Не үшін біз мына өмірде бармыз? Сіз сол сұрақтарға не жауап аласыз да, және соған амал жасайсыз. Бұл айтқан уақытта діни білім адамның екі өмірде де бақытты болуына мүмкіндік беретін. Сен алып баратын бұл не ұлы білім екен иншалла. Дәрігер адам емдейді, мұғалім бала оқытады, жұмысы сол ғана, ал неге имамдардан көп нәрсе талап етіледі? Дін қызметкерлері жан жақта, психологиялық білімді меңгеруі шарт па? Имам адамға, діни қызметкерге жан жақты болу керек деген сөздер естеміз. Бұл шындығында қалай? Адамның қабілеті әрқалай болады. Алла тағала Құран Кәрімде айтады: "Ля юкаллифуллаһу нафсан илля вусаха". Алла субханаһу ва тағала адамдарға өзі көтере алатын жүкті ғана не қылды, міндеттеді. Бұл жерде адамның қабілетіне байланысты. Адам егер мысалы жан-жақты болуға қабілет жететін болса, жан-жақты болғаны жақсырақ. Өйткені діни қызметкер адамдардың, халықтың дүниелікте, отбасылықта барлық мәселесіне жауап беруге біз дайын болуымыз керек. Өйткені халық бізге сеніп береді. Сеніп бергеннен кейін солардың сұрақтарына біз толық қанағаттандырарлықтай жауап беруге біз әрекет жасауымыз керек та. Сол үшін әрқашанда діни білімді негізге алып, дүниеви білімді де кітаптарда біз оқып, жан-жақты өзімізді жетілдіргеніміз жөн. Қазақ айтады ғой, заманның түлкі болса тазы бол дейді. Заманға сай болуға не адам әрекет жасау керек. Әрине енді кейбір азаматтардың жаңа бағана айтып кеткендей қабілет жетпейтін болса, ол енді Алланың берген несі қабілеті. Сол үшін қабілеті барлар айтылатын нәрсе жан жақты болуға өзін дамытқаны жақсырақ иншалла.